Ақмола облысында 557 мектеп жаңа оқу жылына әзірлік үстінде. Олар 132 мыңнан астам оқушыға орта білім бермек. Ауыл ел бесігі жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламалары аясында 80-ден астам мектеп ғимаратына жөндеу жұмыстары жасалып, 6 жаңа нысан құрылысы қолға алынған. Олар жаңа оқу жылы басталғанға дейін аяқталуы тиіс. Биылғы оқу жылы да қашықтан оқыту арқылы басталады. Ақмолалық оқушылардың 45% компьютер, ноутбук, планшеттермен қамтылған. 86 мың оқушы смартфон қолданады. Жаңа оқу жылында қашықтан оқытуды тиімді жүзеге асыру мақсатында өткен жылдың тәжірибесі талданып отыр. Центром педагогического мастерства. Назарбаев интеллектуалды мектебімен бірлесіп, педагогикалық шеберлік орталықтары 40 сағаттық арнайы курс жасап шығарды. Ол 5 негізгі модульден тұрады. Біздің өңірдің 15 мыңнан астам педагогы осы ресурста тіркеліп, өзіне ыңғайлы уақытта дәріс тыңдайды. Осылайша педагогтар курстан алған білімі бойынша тест тапсырып, тиісті білім алғаны туралы сертификат алады. Бұл курс қашықтықтан оқытудың тиімділігін арттыруға үлкен мүмкіндік береді. Ұстаздар интернет платформаларымен жұмыс істеу, оқушылармен тиімді сабақ өз тәсілдерін зерттейді. Ата-аналармен дұрыс қарым-қатынас құру туралы арнайы модуль қарастырылған. Жаңа оқу жылының қарсаңында ұстаздарды қашықтан оқытуға даярлауысы өзекті мәселе болып отыр. Педагогтардың IT құзыреттілігін, қашықтан оқыту шеберлігін арттыру мақсатында арнайы ұйымдастырылған оқу курсы 5 модульден құралған. Дәрістер ресейлік степек.орг платформасында жарияланады. Накануне нового учебного года біздің ұстаздар бұл курстарды 10-15 тамыз аралығында өтеді. Курс асинхронды форматта әзірленген, яғни ұстаздар өздері қалаған уақытында білім алады. 5 модульде қашықтан оқытудың ерекшелігі балаларды ынталандыру жолдары талданады. Сонымен қатар тәжірибелік қолданыс қазақстандық күнделік.кз, білім.ленд, дарын.онлайн тәрізді ғаламтор арқылы білім беру жүйелерін іс жүзінде тиімді пайдалану да қамтылады. Өткен оқу жылының 4-90-ында ұстаздардың өзара тәжірибе алмасуына тиісті назар аударылмады. Бұл ұстаздардың кәсіби біліктілігін арттыруда, өзара әріптестік орнатуда аса қажетті тәсіл. Ол 4-ші модульде қамтылады. 5-ші модульде ата-аналармен тиімді қарым-қатынас орнату, өзара ынтымақтастық тәсілдері қамтылады. Қашықтан оқытудың машақаты ата-аналарға салмақ салғаны рас. Бұл өткен оқу жылынан белгілі болған түйткілді мәселе. Алайда ұстаз бен ата-ананың өзара тиімді әріптестігі оқушы үлгерімінің маңызды факторы болмақ. Мұны ескерген білім және ғылым министрлігі жаңа оқу жылында ұстаздарға ата-аналармен қарым-қатынас орнатуда жаңа нұсқаулық әзірлеген. Қашықтан оқыту форматында мұғалімдер мен балалармен қатар ата-аналарға да қолдау өте қажет. Сондықтан да қашықтан оқытуды үйренеміз атты онлайн курсымызда 5-ші модуліміз осыған бағытталған. Яғни мұғалімдер мен ата-аналар арасында тығыз қарым-қатынас, тығыз байланыс болу керек. Бұл оқушылардың оқу жетістігін қадағалау ата-аналардың рөлі көп рөл атқарады. Сондықтан да осы модульде оқушылар мен оқушылардың ата-аналары және мұғалімдер арасындағы кері байланыс қалай болу керек, кері байланыстың қандай форматта ұсыну керек, оның қажеттілігі туралы ой қозғалады. Әрине, кері байланыс сындарлы болып оқушылардың өсуіне әсер етсе, оны ата-аналар қадағалап біліп отырса, әрине белгілі бір жетістікке жетеміз деген ойдамын. Қашықтан оқыту ресурстық жабдықтауға жаңа талаптар қойып отыр. Бұл бірінші кезекте интернет пен компьютер. Ақмолалық 2600 оқушының телефоны немесе компьютері жоқ. Оларға мектеп мүлкі берілмек. Биыл облыс әкімінің тапсырмасымен 3000-ға тарта жаңа компьютер сатып алыну жоспарланған. Айта кетелік, өткен оқу жылының 4-90-ында жас өрендерге 7500 компьютер берілген. Барлық мемлекеттік мектептерде балаларды бірінші сыныпқа қабылдау автоматтандырылды. Бұл жүйе арқылы 8500 оқушының құжаты тіркелді. Облыс мектептері күнделік білім.ленд жүйелерін қолдануда. Барлық мектептер интернетпен қамтылған. Мектептер 16 мыңнан астам компьютермен жабдықталған. Ақмола облысында бірінші сыныпқа 15 мыңға тарта балдырған қабылданыпты. Карантин талаптарына сай мектепке қабылдау ЕГОВ порталы арқылы жүргізілуде. Сондай-ақ оқушылар мен ұстаздарға медициналық тексеруден өту міндетті емес. Оны оқу жылы барысында өтуге рұқсат. Бірыңғай мектеп формасы да талап етілмейді. Бұл ұстаздар мен оқушылардың қауіпсіздігі үшін қолға алынған шаралар. 74 населенных пункта, у которых нет интернета. Тұрғындар саны 250-ге жетпейтін 74 елді мекенде интернет жоқ. Қазіргі таңда 34 ауылдық округте интернетпен қамту қолға алынды. Өзге елді мекендерде өңірлерді дамыту жобасы аясында қамту көзделіп отыр. Биыл республика бойынша жаңартылған білім мазмұнына көшу аяқталып, 11-ші сынып оқулықтары алмастырылады. Қазіргі таңда баспаханалармен келісімшарт жасалып, 500 мыңнан астам оқулыққа тапсырыс берілді. Мектеп тәлімгерлерін оқулықпен толық қамту мақсатында 1 миллиард теңге жұмсалмақ.
этот наступающий учебный год. Биылғы оқу жылы еліміздің барлық орта білім беру жүйесі толығымен жаңартылған білім беру мазмұнына көшуімен ерекшеленеді. Бұл үрдісті 11-ші сынып бағдарламасының жаңартылуымен түйіндейміз. Облыстың барлық мектептері үшін 11-ші сыныпқа арналған жаңа оқулықтар сатып алынады. Бұдан бөлек өзге сыныптарды оқулықпен толық қамту көзделіп отыр. Бұл ретте біздер оқушылар санының артуы 1-ші сыныпқа келген оқушылар санының ұлғаюын есепке алдық. Оқу үрдісінің қашықтықтан немесе дәстүрлі сабақ түрінде өтуіне қарамастан барлық мектеп тәлімгерлеріне оқулықтар таратылады. Осы мақсатта аудандық қалалық бюджеттер есебінен 1 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінді. 500 мыңнан астам кітап алынады. Қазіргі таңда келісім шарттар жасалды. 1 тамыздан бастап оқулықтар жеткізіле бастады. Оқушылар тізімін әрбір аудандық білім бөлімі мұқият тексереді. Сол себепті кітап барлығына жетуі тиіс. Бірде бір оқушы оқулықсыз қалмауы тиіс. Облыста 15 мыңға жуық ұстаз қызмет етеді. Жаңа оқу жылында олардың қатары 400-ден астам жас маманмен толығады. Оқу жылы қашықтан оқыту технологиялары арқылы басталады. Бірақ бұл өткен тәжірибеге сүйене отырып шалғайдағы шағын комплектілі мектептерді қамтымайды. Олар оқуды бұрынғы қалыппен, барлық санитарлық талаптарды сақтай отырып штаттық режимде жалғастырады. Бұл шамамен 250 мектеп. Оларда 9460 оқушы бар. Бұл барлық оқушылар санының 7%. Қалған 307 мектепте 122 мыңнан астам бала оқиды. Білім және ғылым министрлігі бастауыш буын үшін ата-аналардың өтініші негізінде кезекші сыныптар ашуға рұқсат етіп отыр. Облыста 1-4 сыныптарда 59 мың оқушы бар. Оларға 10-15 оқушыдан аспайтын топпен білім алуға мүмкіндік ұсынылады. Қоңырау үзілісі де өзге оқушылармен кездеспейтіндей етіп өзгеше кестемен жоспарланбақ. Ең негізгі пәндер оқытылып, сабақ қысқа өтеді.